Мұзбалақ мультфильмі арқылы қазіргі жастарға нағыз достықтың қадірін Тұрдыбек Майдан және мультипликациялық фильм киностудиясының негізінде жасалған анимациялық кино шығармашылығы. Мұзбалақ толық метрлі анимациялық фильмнің шыққанына 8 жыл болыпты. 8 жылдан бері Мұзбалақ мультфильмі YouTube каналында 17 миллион просмотр жинаған. Оның 11 миллион просмотр Аңыз фильмінің YouTube каналында болған. Белгілі себептермен қазір ол каналында Мұзбалақ өшіріліп тұр. Қазір Қазақ фильмінің YouTube каналында 6 миллионға жуық көрсетілім болған. Ол қуантады әрине бізді. 17 миллион қазақтың баласы отбасыменен көріп жатса, әрине ол біз үшін үлкен жетістік. Бұл Мұзбалақ толық метрлі анимациялық фильмнің режиссері мен Тұрдыбек Майдан және Тілек Төлеуғазы. Мен осы анимациялық мультфильм жасау саласында жүргеніме 25 жыл уақыт болды. Мұзбалақ біздің алғашқы толық метрлі анимациялық фильміміз. Мұзбалақтан кейін Алтын адам деген толық метрлі анимациялық фильм жарыққа шықты. Ол фильмдер қазір шетелдегі үлкен фестивальдарға қатысып жатыр. Осы тамыздың 17-сі күні біз Жапон еліне үлкен фестивальға кетіп баратырмыз Алтын адамды алып.